Сәлем достар, сіздермен мен Шыңғыс. Достар, келе жатқан жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Достар, бұл менің ең соңғы видеом. Я достар, ойлап қалыңыздар, тағы Шыңғыс соңғы видеосы болды, уже YouTube'қа қайта келмейді деп ойлап қалмаңыздар. Ол ең соңғы видео емес, осы 2020 жылдың соңғы видеосы, достар. В общем, достар, лайктарыңыз басыңыздар, арнаға ойбай тіркеліңіздер, тіркелмеген болсаңыздар кетіңіздер, көптеген сұрақтар үшін рахмет. В общем, достар, лайктарыңызды басыңыздар. Ойбай, қақып кетіп қалдым мен. Қандай скин алсам болады екен? Мына скинді аламын, достар. Қазір, достар, бұл менің 2020 жылғы соңғы видеом болады. Ойбай, кешіңіздер. Міне, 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 міне. Ойбу, не болып кеткен мынау? Короче, достар, біз Майнкрафтқа аттанатын боламыз, достар. Достар, жаңа жылдарыңыз құтты болсын деп тағы да айтып жіберейін. Достар, лайктарыңызды басып отырыңыздар. Осы видеоға 5 ал. Ал! Я! В общем, достар, міне кірді. Қараңыздар, достар, менің скинім. Достар, салют атып жатыр. Базар жоқ, базар жоқ. Базар жоқ, достар. Салют атып қоямын, міне қатты деп па. Достар, сіздер салют атасыздар ма, атпайсыздар ма? Короче, ататын болсаңыздар, сіздер үшін қуанамын. Атпайтын болсаңыздар, өкінішті. Бірақ қарауға да болады. Адамдар не істеп жатыр? Шыңғысты қояйықшы. Мен достар, жаңа мындай бір, достар, сіздерге бір өте керемет бір бәлені көрсетейін, я ол. Қазір көретіндер, дейсіздер. Дейсіздер, достар. Достар, солар үшін лайк қой. Көрмей жатып лайк. Достар, подписаться етіп, комментарий жазайық. Осы видеоға 10 лайк жинап тастайық. Даже 10 лайктан да көп жинап тастайық. Ойбай. Ой, міне, достар. Опа. Опа. Қазір. Кешіңіздер, тоқтаңыздар, қазір, қазір. Сіздер өз көздеріңізге өздеріңіз сенбей жатқан шығарсыздар. Опа дейміз. И достар, сіздерге қазір былайынан көрсетейін да. Мә, дейсіздер ғой. Oh my god қой. Достар, қазір өз көздеріңіз мен басында бұл модты өткізгенде, достар, өз көзіме өзім сенбей қалдым да. Мә, қалай өт, мә десем, қараңыздар, достар. Көрдіңіздер ма? Көріп отырсыңдар ма? Қараңдар, достар. Андайды алып отырғасын. Кайф, достар. Бір жақта пицца бар. Опа, пиццаны қойып қоямыз. Пицца. Не дейді? Суға қойып қойдым ғой. Ал. Я. Ой, достар. Осындай мод. Лайк, лайк осы модтар үшін. Достар, бұларды алу үшін үсті өлтіресіздер. Бір бассаңыздар өледі, бір бассаңыздар өледі. Аласыздар да кетесіздер. И достар, мынандай көрсетейін бе сізге? Опа. Көрсе ме? Базар жоқ. Мына бір жатқыза алмайсыздар. Ол үшін тағы да осындай. Осы дұрыс қойылмай кетті. Ойбой. Керек болса қоямыз да. Ойбай. Үстіне келіп жатыр. Тұр, тұр, тұр ұйқыңнан, тұр, тұр деп па. Көз қартыңдар. Мына жердің есігіне қарасыңдаршы. И отырып аласың ғой сен аған. Короче, суда болады деген ғой. Мен ноутбук бар, достар. Телефонды не қылшы басқа шығар. Достар, в общем, осындай модты ана қалай өткізетін көргілеріңіз келсе, осыған өте көп лайк жинап кетейік, достар. Тіпті холодильникке де отыра аламын. Ол бәрін өлтіріп тастаймын. Туалетке де отыра аламын. Опа. Көрдіңіздер ме, достар? Менің үйімді көрсеңіздер. Мә дейсіздер ғой. Ана жерде микроволновка. Міне. Мына жақта диван, кресло. Отырасың. Рахат. Еще мына жақта. Мынандай. Мына жақта LIG TV. LG TV бар. И мұнда пульт бар. Пультмен ауыстырасың. Еще жанына келіп ауыстыру керек. Ойбай. Опа, еще ауысады. 5-6 канал бар өзінің. Ай. Новый годтың қандай. Міне. Үшін мен жақта бірінші орын алдым. Жүгіруден. Үшіншісі осындай видео болды. Лайктарыңызды басыңыздар. Мұнда бургер, пицца. Лайктарыңызды басыңыздар. Арнаңызды тіркеліңіздер, тіркелмеңіздер, тіркеліп кетіңіздер. Үшін, достар, сіздермен болған мен Елемес Шыңғыс. Және де сіздермен болған мен Елемес Шыңғыс. Және міне мынандай скині бар адамдар. Лайктарыңызды басыңыздар. В общем, достар, сіздермен болған мен Елемес. И ана кәдімгі ана скині бар адамдарға жабылады базар. В общем, сау болыңыздар. Бәрі.